Ақтөбе облысы Кеңқияқ ауылының халқын жұмыссыздық пен ауыз су мәселесі алаңдатып отыр. Сондықтан өздері сайлаған ауыл әкіміне жұрт үлкен аманат жүктеп отыр. Халық жергілікті кәсіпкер Макар Өтегеновке ауыл тізгінін қолың ал деп өздері ұсыныс жасаған. Аудандық мәслихат депутаттары да халық сенген үміткерді қолдады. Әріптесім Мансұр Есқожин жалғастырады. Ел экономикасына елеулі үлес қосып отырған мұнайлы өлкенің бірі болғанымен Кеңқияқ ауылы 90-шы жылдардың тоқырауында қалған сыңайлы. Көп пәтерлі баспаналардың шатыры қирап, қабырғалары да біраздан бері жөндеу көрмеген. Коммуналдық шаруашылығы да ақсап тұр, сондықтан жаңадан сайланған әкімге халық бірінші кезекте осы мәселелерге көңіл бөлуді өтініпті. Бірінші сол экология мәселесін, сол да жұмыссыздық мәселесін ауыл жастарының, біздер жұмыссыздық өте көп жастардың. Сосын ауылдың су мәселесі, на канализация мәселесі, ауыл тазалығы. Қазір бос жұмыс орындары бар мекемелермен келіссөздер жүргізу керек. Бірнеше үй басқармасын құрып, коммуналдық жүйенде ретке келтіру жоспарда. Ал экология және тұрмыстық қалдықтарды шығару мәселесін шешу оңай болмайтын секілді. Көпшілік үміт артқан әкімнің жауапкершілігі де зор. Себебі әр қадамын қадағалап, бюджеттің қаражатын шашау шықпай жұмсалуын бақылаушы топ бар. Өздерінің әкімін сайлай қоймағанымен, мұндай үлгімен есеп жүргізетін өңірде 142 ауыл бар. Бұл қаржылай қамтамасыз ету жүйесінің ашық екендігін көрсетеді және тұрғындардың белсенділігінің айғағы. Бұл орайда ауыл әкімдері ақшаны халықпен кеңескеннен кейін ғана жұмсауға мүдделі. Ауыл әкімінің білегін сыбанып қызметке белсене кіріскенін көпшілік күтіп отыр. Сондықтан халықтың алдында кестелік есеп беру кезеңінде нақты жоспарларымен бөлісу қажет дейді. Ал қаңтар айында өтетін кездесуде атқарылған іске баға беру ерте. Қорытынды жасау ерте шығар. Енді көктемге тама берер халықтың алдында есебін. Өткен жылдың есебі бойынша жаңа жүйемен жұмыс жасаған 45 ауылдың өзі 1 миллиард теңге қаржы жинаған. Сәйкесінше қосымша қаражат елді мекендердің өркендеуіне жұмсалуы тиіс. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе облысы.